Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін мен сіздермен бірге видеода көріп тұрғандарыңыздай тәбетіңізді ашып жіберетін KFC-дің үй жағдайында жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ал сіздер менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ал кеттік. Мен дәл видеода көріп отырғандарыңыздай осындай қорапшада сатылатын тауықтың қанаттарын алым және оны қазір сіздердің көздеріңізше кесетін боламын. Бізде тауықтың қанаттарының осылай ұштары ештеңеге жарамайды, яғни дәл біздің KFC-мізге болмайды. Сондықтан оны осылай кесіп алып тастаймыз. Тауықтың еті жақсылап пісу үшін KFC-міз біз алдын ала маринадтап қоятын боламыз. Және тауық қанаттарын буындарынан осылай бөліп аламыз және ұштарын алып тастаймыз. Барлық қанаттарын осылай екі бөлікке бөліп, тазалап, дайындап аламыз. Жақсылап дайындап, жуып, тазалап аламыз. Бірінші жуып тазалап алдым. Енді осылай ыдыспен тауықтың қанаттары батып тұратындай етіп, жылы су құямын. Және ол судың ішіне тұз, татымына қарай, және де бір шай қасықпен паприка, кинза, және оны да бір шай қасықпен есептеп өлшеп саламыз. Және де осы тауық етіне арналған дәмдеуіш қоссақ та болады. Дәмдеуіштерімізді және қара бұрышымызды шамалап қосып аламыз. Осылайша біздің жаңағы осы қоспамыздың ішіне шамамен 100 граммдай сұйық май құямыз. Сұйық майымызды құямыз. Осылайша құйып болғаннан кейін біздің жаңағы салған ингредиенттеріміз жаңағы тауық қанаттарына сіңу үшін тағы да бір жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырып, және осы біздің сулы қоспа дейміз ба, маринадымызға осылай 2 чеснокты жақсылап турап саламыз. Және осы маринадымызды 3-4 сағатқа немесе бір түнге бетін пленкамен жауып холодильникке қоюға болады. Сіздер менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып отырыңыздар, мен ары қарай жалғастырамын. Менің жағдайымда тауық қанаттарын маринадтап бір түнге тоңазғышқа қалдырып қойдым. Ал енді осы біздің KFC-міздің аунататын заттарының қоспасымен таныстыратын боламын. Шамамен 1-1,5 кесе ұн, және тұз, және 1 немесе 1,5 шай қасықпен паприка, және татымына, дәміне қарай қара бұрыш, және осы қоспамызға төс беретін куркума, одан да 1 шай қасықпен өлшеп саламыз. Осы қоспалардың барлығын жақсылап араластырып, біздің бір түнге қалдырып қойған тауықтың қанаттарын біртіндеп алатын боламыз. Ал қоспамыз дайын. Тауықтың қанаттарын біртіндеп алып, осы қоспамызға, яғни аунататын қоспамызға салатын боламыз. Және оны 1-2 рет қана аунатып қана қоймай, осы ұнды қоспаларымыздың, яғни аунататын қоспамызға
5, 6, 7, 8-ге шейін аунатып, жақсылап барлық жеріне тигізіп аламыз. Себебі бізде жақсылап жаңағы сулы жерінің барлығы құрғағанша аунатамыз. Ал енді майымызды қыздырып, қызып тұрған майға жақсылап қуыруды бастаймыз. Бірінші осылай мен ыдыстарға салып алдым, өзіме ыңғайлы болу үшін. Сіздер де солай жасасаңыздар болады. Мен алдын ала майды қыздырып қойған болатынмын. Ал енді осы біздің тауық қанаттарын, яғни KFC-мізді қызып тұрған майға саламыз. Тауық қанаттарының әр жағын 6-7 минутқа қызартып, қуырып аламыз. Аунатып тұрамыз уақытымен, себебі майымыз қатты қызып тұрғандықтан тауық қанаттарымыз күйіп кетуі мүмкін. Өздеріңізге ыңғайлы болу үшін осындай қысқышты пайдаланғандарыңыз жөн. Себебі артық майларының барлығы қалады ыдысында. Ал қарап тұрғандарыңыздай видеодағы барлық тауық қанаттарымыз қызарып, әдемі болып пісіп жатыр. Енді астына қағаз немесе салфетка төселген ыдысқа біртіндеп осылай майын сілкіп аламыз. Дәл осы KFC магазиндерінде, KFC дүкендерінде сатылатын KFC-дің дәмінен ешқандай айырмашылығы болмаған, менің үйдің жағдайында жасалынатын осындай KFC дайындағыларыңыз келсе, менің рецептімді көріп, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Ал мен сіздер үшін көптеген рецептілермен бөлісетін боламын. Сау болыңыздар.